Елорда бүгінде 130-ға жуық аумаққа бөлінді. Әр секторда 10 мыңдай адам тұрады. Барлық аумақта өзінің балабақша, мектеп, емханасы болады. Қала қарқынды өсіп жатыр. Қай жақтарға басымдық берілген? Жалпы жақын болашақта бас шаһарымыз қалай түлеп түрленеді? Қорған Қонысбайұлы жалғайды. Бас қалада халықтың саны бүгінде 1 миллион 100 мыңнан асты. Қазір шаһар аумағы ұлғайып барады. Әсіресе тұрғын үйлердің саны өскен. Нәтижесінде жаңа аудандар пайда болып жатыр. Данный момент город развивается. Қазіргі таңда Елорда, мың жылдық аллеясы, Хан Шатырдың арты, Экспо ауданы, Телман және Қарағандыға шыға беріс жаққа қарай кеңейтіліп жатыр. Бұдан бөлек ескі қала жақта өседі, яғни жаңа тұрғын үйлердің дені осы аталған аумақтарда салынады. Сонымен қатар Асанқайғы көшесіндегі жүрейлер сүріліп, жаңа магистрал салынады. Инженерлік желілер тартылады. Осылайша ол жақта өседі. Ендігі мақсат, өзге елдердің астанасы сияқты біздің де бас шаһарда қауіпсіз һәм ақылды қала ету. Қазір аулаларға жаппай камера қойылуда. Нәтиже бар. Тек былтырдың өзінде Елордада қылмыс 30%-ке азайған. Ал Нұр-Сұлтанның жолдары ел бойынша ең қауіпсіз деп танылған. Сондай-ақ ағымдағы жылғы ақпан айында бірге платформасы жалпы идеяларға арналған алан іске қосылды. Ол қала тұрғындарына Елорданың тыныс-тіршілігін жекелеген мәселелерін шешу бойынша идеялар ұсынуға және білікті сарапшылар іріктеп алған ұсыныстарға дауыс беруге мүмкіндік береді. Барлық идеяларды сарапшылар қарастырады, ал ең жақсыларын іске асыруға кепілдік береміз. Яғни қаланы дамытуға тұрғындардың өзі де тікелей атсалысады деген сөз бұл. Қазір шаһарда цифрлық жүйеге басымдық берілген. Мәселен, әкімдік көрсететін мемлекеттік қызметтер былтыр 100%-ке цифрландырылды. Айталық енді пәтер алған кезде құжаттарды онлайн рәсімдеуге болады. Пәтер сатып алғаннан кейін азаматтар барлық монополистерді аралап, әрқайсымен жеке келісім шарт жасап, қоңырау шалып, құжаттардың дайын екенін білуге мәжбүр болатын. Ол бір айға дейін созылатын еді. Үй сатып алған адам су, свет, газ деген мысалы документтердің бәрін айқала орталығынан бір документ тапсырып бәрін алады. Бекітілген кешенді жоспарға сәйкес 2030 жылға дейін қаланың оң және сол жағалауларын қосатын жаңа жолдар мен көпірлер салынады. Осылайша қазір халқы 1 миллионның төңірегінде болып тұрған Елорда бірер жылда 1,5 миллион тұрғыны бар қалаға айналмақ. Қорған Қонысбайұлы, Арман Ақшабаев, Құдайберген Аймырза, Хабар 24.